Барлық фигураны ортаға шығаруға тырысамыз. Рокировканы уақытылы жасап, форточка жасауды ұмытпаймыз. Ең бастысы комбинацияларды ескереміз. Е4 жүреміз, қарсыласымызды көреміз, не жүреді. С5. Атты шығарамыз, слонды шығарамыз, рокировка жасауға тез тырысамыз. Мүмкіндік берсе, ортаны алуға тырысамыз. Атпен аламыз. Шабуыл жасады, оны қорғаймыз. Связка қойды, оны тағы қорғаймыз. Өйткені мынаны алғылары келді, мені байлап ұстау тәсілі арқылы. Рокировка. Атпен шабуыл жасады, біз оны аламыз. Міндетті түрде атты қате жібермейміз, бермейміз. Келесі қараймыз, қарсыласымыз рокировка жасады. Слонды шығарамыз, связка тактикасын қолданамыз. Жемейміз, артқа қашамыз. Корольдің алдын ашса бізге жақсы. Ашты, бізге жақсы. Енді бұзуға тырысамыз. Бірде мүмкіндік бар, бұзуға тырысамыз максималды. Тез мат қоюға тырысамыз. Аламыз. Алды, және біз алдық. Және бұлай алса, слонмен ебес, связка. Яқта ладья, фигурадан ұтылды, как минимум фигура атамыз. Шахпен алып аламыз. Енді ферзді шығарамыз. Көрдіңіздер, слонның көмегімен ферзбен мат қоюға тырысамыз. Бір соңғы шахын беріп жатыр, қашамыз. Енді тағы бір шах беру мүмкін осы жерге, амал жоқ компьютерде. Аламыз. Кез келген ойыншымен осылай ойнап, міне керемет мат қоямыз.